Ал солтүстүк Казакстанда алгачкы асык камбага куюлду. Биыл бул өңүр эгин урагына эрекше дайындык менен келген. Сыйымдылыгы 300 000 тонналык коймалар салынган. Сонун бири бүгүн толук пайдаланууга берилди. Жаңа элеваторлор тууралуу бизбен тикелей байланышка чыккан турган аймактагы тилшибиз Айдарбек Айтмухаметұлы айтып бермек. Қайырлы таң, я, сау жаңа ғана кесілген элеватор бірден 120 000 тонна астық қабылдауға қауқарлы. Бұл әзірге солтүстік Қазақстандағы ең ірі астық сақтау қоймасы болып саналады. Жоба құны 8,7 миллиард теңге. Кәсіпкер бизнестің жол картасы 2020 бағдарламасы бойынша инфрақұрылымын тартып алды. Айта кетерлігі, элеватордың ерекшелігі дәнді және майлы дақылдарды қатар қабылдайды. Айта кетерлігі кәсіпорын қуаттылығына қарамастан энергия үнемдегіш қондырғылардың арқасында қуат көзін үш есе аз пайдаланады. Мұнда 100-ге жуық жаңа жұмыс орны пайда болды. Бұл әсіресе диқандар қауымын қуантып отыр. Бұл туралы бізге солтүстік Қазақстан облыстық ауыл шаруашылығы басқармасының басшысы Серікбай Шәрібұлы айтып беретін болады. Серікбай Шәрібұлы, биыл жаз жаңбырлы болды, соған қарамастан егіннің шығымы қандай? Жалпы егін науқаны, егін ору науқаны қалай жүріп жатыр? Биылғы жылы қуатты мемлекеттік қолдау арқасында облысымыздың агро құрылымдары ауа райының қолайсыздығына қарамастан заманауи агротехнологияны пайдалана отырып жақсы астыққа қол жеткізді. Бүгінгі күнгі 30% дәнді дақылдар жиналды. Әрбір гектардың өнімділігі 14 центнерді құрап отыр. Ал астық сақтау қоймаларының дайындығы қандай? Астық сақтау қоймаларының дайындығы 100%. Бүгінгі ТНС 2020 астық қоймасының берілімен бірге облыс бойынша астық сақтау қоймаларының сыйымдылығы 6 миллион тоннан асып отыр. Бұл біздің есебіміз бойынша ауыл шаруашылық құрылымдарының қажеттілігін 100% жабады. Рахмет. Естеріңізге сала кетейін, біздің сұрақтарға жауап берген солтүстік Қазақстан облыстық ауыл шаруашылығы басқармасының басшысы Серікбай Шәріпұлы. Астана, менің айтарым осы. Рахмет, Айдарбек. Қазір елімізде егін орағы қарқынды жүріп жатыр. Науқан кезінде егінді ысырап қылмай жинап алғанмен, оны сақтау жайы диқандарды жылда қинайтыны белгілі. Ал солтүстік қазақстандықтардың элеватор ашып, ілкімді істер атқаруы өзгелерге үлгі. Мұндай жобалар өңірде әлде көбейеді деген үміттеміз. Енді жаңалықтарымызды одан әрі жалғастырамыз.